Заман керуені. Анкарада осындай атаумен сурет көрмесі өтіп жатыр. Түркия Республикасының 100 және халықаралық Түрксой ұйымының 30 жылдығына арналған іс-шара жөнінде тілшіміз Меруерт Қанағат баяндайды. Белгілі суретші Ермек Серіков өзінің дүниежүзілік турнесін бауырлас түрк елінен бастады. Себебі қазақ пен түріктің тарихы ортақ. Ұлы даланың әсем табиғаты, ата-бабаларымыздың тыныш тіршілігі, салт-дәстүріміздің ұлттық тағамдарымыз бейнеленген суреттер екі елдің ортақ қазынасы. Реалистік суреттер өзінді ата жұртта секілді сезіндірді. Жылқы, қыран мен адамның кейпі бейнеленген картиналар таңғажайып. Келісе жатсақ, бір картин алмақпын, ал болашақта қазақ еліне баруды жоспарлап отырмын. Халықаралық Түрксой ұйымының штаб пәтерінде өткен көрмеге былайғы жұрттан бөлек түркітілдес мемлекеттердің дипломатиялық миссия өкілдері, түріктің қоғам қайраткерлері мен көрнекті өкілдері келген. Өнерсүйер қауым қылқалам шеберінің туындыларын жоғарғы бағалады. Сондай Қазақстан елшілігі қазақ-түрік қарым-қатынастарына сүбелі үлес қосып жүрген халықаралық Түрксой ұйымының қызметкерлерін марапаттады. Көрмені наурыз айына жоспарлағанмын. Дегенмен туыстас елдегі жағдай барлығын түбегейлі өзгертті. Суреттер кездейсоқ таңдалған жоқ. Еліміздің көркем жерлерімен әсем табиғатын тамырлас халыққа көрсетіп, оларды елімізге шақыру басты міндет болды. Миссиямды орындай алған секілдімін. Көрмеге 23 картина қойылған. Әзірге кісі аяғы арылмай тұр. Көрме Анкарадан кейін Анталия мен Стамбулда жалғасады. Одан әрі оңтүстік Кореяда ұйымдастыру жоспары бар. Меруерт Қанағат, хабар 24, Түркиядан.